Бүгін біз бұқаға алма беріп жатырмыз. Бұқа алма дейді. Алма. Қанша алма бар? Қазір санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 алма. Ол 7 алманы кім жейді? Ата. Ата жей ма? Я. Бұқа ше, бұқаға бермейсің ба? Ама. Ана бұқа. Бұқа мәмесі бар ма? Мәмесі бар ма бұқаның? Жоқ. Мәмесі жоқ. Бұқада мәме болмайды. Бұқада не болады? Әшау болады. Бұқада мәме жоқ. Е? Бұқада не болады? Дін. Дін. Бұға. Бұқа. Бұға. Бұқа. Дін.